Әділ, тұра ғой. Құдай ырысын ерте тұрғанға береді. Тұра ғой. Бисмиллахиррахманиррахим. Айналайын, Құдайым берекесін берсін. Менің балам өзгеше. Құдайым сені соншалықты жақсы көреді. Сен тура жұмаққа барасың. Жұмаққа? Иә. Апа, мен жұмаққа барам ба? А сіз менімен жұмаққа барасыз ба, жұмаққа? Оны енді жаратқаның өзі біледі. Мен жұмаққа сіз жоқ бармайын. Мен деген Құдайға айтам да, менің апамды да жұмаққа кіргіз деп айтам да, одан кейін сіз екеуміз жұмақта жолығамыз да. Мен ыстық нан жауып қойдым. Жейсің бе? Ыстық нан? Алы ғой. Мынадан ал. Не? Ойнайсың ба? Ойнайын. Әй, тамағын жеп алғаннан кейін барсаңшы, шақыр Самирді. Самир! Не? Тамақ ішесің бе? Жоқ, қарным тоқ. Не ғой, таңертең жеңгем дәмді тамақ жасап қойыпты. Өтірік айтпа, өтірік айтқан күнә да. Апа, өтірік айтқан күнә ғой, Өтірік айтпа. Мен ертеңгісін ұйықтап жатқам ғой. Сосын мені жеңгем ұйықтап алсын деп тұрғызбай қойған ғой тамаққа. Кел, қарныңды тойғыз келе ғой. Өт мына жаққа. Ала ғой. Мінекей мынадан ал. Еттен ал. Апа Москвадан келсе, екеумізге манты түйіп береді? 5 қасқа. Жоқ, 7 қасқа. Елестетші екеуміздің тау салмай отырғанымызды. Менің апама да береміз, Менің апам да саған тамақ береді ғой, менің апама береміз, Иә? Менің апама береміз. Иә. Менің апам жақсы. Менің апам да жақсы, Менің апам да жақсы. Жеңгем, бірақ апамды білмейді ғой, жамандай береді. Бірақ кей кезде ғана жыр ойнаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Кім жасыранбаса, мен кінәлі емеспін. Әділ! Мен сені қазір жаншып жіберем. Самир, Төші, Нұрболат, Билал, Нурис, оны өздеріңе ала беріңдер. бұның ойнай алмайды, алсаң өзің ала бер. Түрей, ана жаққа барып тұршы. Әділ ойнамаса мен де ойнамайым. Ой, ойнамасың ойнамай-ақ қойшы, қайта бізге жақсы. Мейлі, ойнайсыңдар. Кел бері. Қақпаға тұрасың. Алты болды. Оны 7-ге дейін ойнаймыз. Кім соңғы гол соқса, сол ұтады. Жүріңдер, балалар, сөйлесейікші. Онда біз лимонад ішеміз. Лимонад? Мен команда капитаны. Мен бірінші ішем. Бұл енді менікі. Бізде шетін етіп қой. Ойл, үнемі осында ғой. Қазір гол жіберсең, басыңды жұлам. Мен саған айттым бағана, енді басыңды жұлам. Жұлма менің басымды. Менің басым жұлма. Онда не, шығасың ба? Шықпайым. Шықпайым. Болмайды шыққан. Қойш, тиіспеш. Қашары, қаш. Не онда? Сен менімен шығасың ба? Самир шықпайды, Самир де шықпайды. Шықса шығам.
мен қорыққан жоқпын. Намазды қалдырмау керек қой. Апама Москваға бара алмай қалсамшы. Амин. О, Құдай, саған рахмет. Апамның Москваға барайыншы. Біз екеуміз өмір бойы бірге болайықшы. Апамның жұмысы жеңіл қылшы. Аллах тағала Құранда былай дейді: Лиллахи аля аннаси хаджул байти мани астатаға иллахи сабила. Аллах тағала жағдайы бар адамға өмірінде бір рет қажылық жасауды парыз етті. Енді пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи салам өзінің берекелі хадисінде былай деп айтты: Аль-хаджул мабрур лайсаллаху жазаху илля джанна. Кім қажылықты ізгі амалдармен орындаса, қабыл болған қажылығы үшін жәннаттан басқа сауап жоқ. Ілгері бір заманда Жолдыбай деген диірменші адам апасының разылығын алам деп, апасын атқа мінгізіп, қажылық сапарға аттанып кеткен екен. Жолда көп қиыншылықтарға жолығып, ат өліп, екеуі жаяу қалған екен. Ол сонда да жолдан кері қайтпастан апасын көтеріп, Меккеге алып барған дейді. Қажылық парызын атқарып, апасының да разылығын алған дейді. Міне осылай қадірменді мұсылман бауырлар. Қазіргі күні бұрынғыдай жаяу, түйемен, атпен жүретін заман емес. Самир! Ойнайсың ба? Бері кел. Мен күшті сурет салдым, қарашы. Білесің бе, сен бар ғой, апаң дерші. Әй бала, мен қарындаштарға тиме деп едім ғой. Бас аяғыңды. Бол! Мен саған не деп едім? А? Мына құлағыңа қорғасын құйып алдың ба? Мен жай апамның Меккеге бара жатқан салайын деген. Апаң Меккеде не жоғалтып қойыпты? Білем сол қатынның. Москвада сайран салып жүргені. Жүр, қозғас бер. Мен де апамды жаяу Меккеге апарам. Екеуміз таулардан, сулардан, шөлдерден өтеміз. Көресің ғой, мен еш нәрседен қорықпаймын. Сосын екеуміз жүре береміз. Елдер қайсы жаққа бұрылып намаз оқыса, сол жаққа кете береміз. Апамды жаяу Меккеге апарсам, апам жұмаққа кіреді екен ғой. Жаяу алып барсам апам жұмаққа кіре ме? Иә? Жұмаққа ма?